Қасталқы ауданында медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесінде Қазақстандағы тұңғыш дәрігерлердің бірі Сұңғат Әліповтың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Ол 1903-1943 жылдар аралығында республиканың түкпір-түкпірінде жұқпалы ауруларды жою жолында қомақты қолтаңбасын қалдырды. Ұлы Отан соғысы жылдарында қан майданның ортасында дәрігерлік қызмет атқарған, өмірінің соңына дейін Қазталқы ауданында фельдшер болып жұмыс істеген. Салтанатты шараға аудан басшылары, еңбек ардагерлері мен медицина саласының қызметкерлері марқұмның ұрпақтары қатысты. Сұңғат Әліпов 1887 жылы Орал облысының Қазталов ауданында туып өскен. 1909 жылдан бастап денсаулық сақтау саласында қызмет жасаған. Өзі қызмет еткен жылдары өңірдің, оның ішінде еліміздің денсаулық сақтау жүйесін ұйымдастыру мен қалыптастыруға ерекше еңбек сіңірген жан. Өршіген жұқпалы аурулар мен түрлі індеттерге қарсы күресе жүріп, денсаулық сақтау халқаматымен бірге халық денсаулығын сақтаудың негіздерін қалыптастырды. Әсіресе емдеу желісінің құрылуы, санитарлық бақылау жүйесінің қызметі, ана мен бала денсаулығын қорғау, қараусыз қалған жетім балалармен жұмыс, жұқпалы аурулармен індеттерге, безгек пен обаға қарсы күресте ерекше қызмет етті. 30 жылдан астам уақыт Шалғайдағы колхоздарда еңбек етіп, науқастардың ерекше алғысына бөленген ақ халатты абзал жан атанған. 1929-30 жылдары Алматы және оған іргелес жатқан аудандар мен қалаларда ел ішін жайлаған індеттерді ауыздықтауға жіберілген. 1939-41 жылдар аралығында Алматы қалалық кеңесінің депутаты болып сайланған. Еліміздің денсаулық сақтау халық комиссиясы сериятның хатшысы болып лауазымды басшылық қызметтерді атқарған ол осы қызметтер үшін Қазақ денсаулық сақтау халқаматының алғыстарына ерекше марапаттарына да ие болыпты. Осы құжаттарды Астрахан архивінен 2 жыл жинақтаған немересі атасының алдындағы перзенттік парызды өтеуіне пандемияның да әсері болғанын айтты. Қазір енді осылай мінеке осындай індет аурулар болып атыр ғой. Енді бұрында бұндай аурулар холера, чума, сондай оспы деген аурулар көп болған, соны атам соны емдеп өзінің қолын ұшын беріп ауырған кісілерді, біраз кісілерді емдеген кісі. Енді мен баламын, кішкентай осы бала күнімде де сол құлағымда қалды. Атам кеткенше бізге осы ауыратын кісілер келіп қаралып, атаммен ақылдасып сөйтіп тұратын еді. Көп кісілер өздерінің алғыстарын айтып, әуелі Алланың арқасында, сосын Сұңғаттың арқасында осындай біздер адам болдық, сондай жәмен індеттерден құтылып деп сөйтіп айтып жүретінді. 1942 жылы Қазталов аудандық денсаулық сақтау бөлімінің меңгерушісі, кейін фельдшерлік пункттің меңгерушісі, бірігі ауылдық кеңесінің депутаты болған. Осы кезде халықтың денсаулығын қорғауға ең қажетті мамандық деп Сұңғат атамыз өзінің балаларын, бірге туған бауырларын да медициналық оқуларға жіберіп оқытқан екен. Халық алдына шығып сөз сөйлеген Жұмажан Қиясов ақсақал бала болса да, жадында қалған сол бір қиын кезде ата-бабасына шапағатын тигізген, ажалдан аман қалуларына жәрдемдескен Сұңғат дәрігер туралы өз естелігімен бөлісті. Салтанатты шара аудандық мәдениет үйінде өткен медицина қызметкерлерін марапаттау рәсіміне жалғасты. Кәсіби мерекеге зор табыстармен жеткен іргелі ұжымға өткен жылы 7 жас маман келіпті. Олар ең қажетті деген терапевт, 2 жалпы тәжірибелі дәрігер, 2 хирург, 1 стоматолог. Аудан халқын қуантып отырған ең басты мәселе жыл басынан бері 56 отаның жергілікті жерде жасалуы. Айына 4-5 ота жоспарлы түрде жасалады. Варикозды ауруларына, өттас ауруларына, әртүрлі шап жарығы бар, жарықтар грижа дейді. Сонда оталар жасалады қазіргі таңда. Біздің ауруханамызға жаңа операциялық блоктың бұрынға қарағанда жаңартылды. Современный оборудование дейді. Анестезиологический аппарат, наркоз беретін аппарат, операциялық стол, операциялық лампың бәрі жаңартылып. Қазіргі таңда сол жаңа стандартқа сай заманауи технологиямен жұмыс жасауға мүмкіндіктер бар. Салтанатты шарада дәрігерлердің өзі сахнаға шығып, аудан өнерпаздарымен бірге өнер көрсетті. Гүлмира Тілеубаева, Тарас Қажымов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.